Мемлекет басшысы швейцариялық Roche Holding AG фармацевтикал концернінің басқарма төрағасын қабылдады. Кристоф Франц президентке елімізде қатерлісікке қарсы инновациялық дәрі өндірісін ашу жобасының жүзеге асырылуы барысы жайлы ақпарат берді. Сонымен қатар келесі жылы компанияның қолдауымен Назарбаев университеті медицина мектебінің базасында жергілікті мамандардың біліктілігін арттыруға арналған зертханалық диагностикалық тренинг орталығын ашу жоспарланған. Сондай-ақ кездесуде Қазақстанда медицина ғылымын дамыту мәселесі де талқыға салынды.